Татулық, бірлік, береке. Бұл Жақыповтар отбасының өмірлік ұраны. 4 перзенттен 15 немере сүйіп отырған Жақып Құттыбек әкей мен Жара Зәуірбекова қарлыға намыздың отасқанына биыл 45 жыл. Спорт пен өнерді серік еткен жанұяда бірнеше мамандық иесі бар. Отбасы мүшелерінің бірі спортшы болса, біреуі мұғалім, ал енді бірі есепші болып қызмет атқарады. Үлгілі жанұядан тіпті әлем чемпионы да шыққан. Қаланың саяси, қоғамдық және қайырымдылық шараларына белсенді қатысып, мүмкіндігі шектеулі және әлеуметтік жағдайы аз қамтылған отбасыларға көмек көрсету бастамаларына тұрақты демеушілік көрсетіп келеді. Біржан Жақыпов секілді бокстан әлем чемпионын тәрбиелеп өсірген Жақыповтар отбасында тағы да үлкен қуаныш. Олар 3-ші мегаполисте кезекті рет өткізіліп отырған мерейлі отбасы 2022 ұлттық байқауының жеңімпазы атанды. Жақыповтар отбасы, қошеметіңіз болсын. Әкесі Құттыбек Жақып Байханұлы. 4-ші желтоқсан күні 1953 жылы Түркістан облысында туған зейнеткер. Әділдікті ту еткен Жақып Құттыбеков балаларыма да әрқашан адал болуды үйретемін дейді. Халықаралық спорт шеберінің әкесі қазір өзі спорт мектебін ашып шәкірт тәрбиелеп отырған көрінеді. Сөзінше, отбасылық өмірде де спортта да адалдық пен сыйластық ең бірінші орында. Оттан басталады дейді ғой. Біздің енді отбасымыздан сол кішкенде кіріп шығып дүниеге отанымыздың бір мүшесі қалған шығармыз. Мына ішінен енді оза шауы бәйге алып еді. Ол енді осы жүрі мүшелері ғой, әділ қазылар қасыр сол кісілерін сараптап, соларды ұйғарым шығар. Рахмет оларға. Лайық деп таныған екен, қуаныштымыз. Байқауда енді жоғарғы орында көрінеміз деген ойымыз бар. Мерейлі отбасы ұлттық конкурсы басталғалы оған 1000-ға жуық отбасы қатысқан. Ал биыл байқауға қатысу үшін 128 жанұя өтінім берген екен. Алғашқы сайыста әр ауданнан 4 отбасы жеңімпаз атанып, қалалық кезеңге жалпы саны 16 жанұя жолдама алған. Нәтижесінде Қаратау ауданы атынан бақ сынаған Жақыповтар отбасының мерейі үстем болды. Айта кетейік, Қаратау ауданы қалалық кезеңге 3-ші жыл қатарынан жеңімпаз атанып отыр. Мерейлі отбасы конкурсының қалалық кезеңде өнер көрсеткен барлық қатысушыларды, оның ішінде жеңімпазды шын жүректен құттықтаймын. Әр қашан мерейіміз үстем, отбасымыз аман, жұртымыз тыныш болсын.